Олжас Омарұлы Сүлейменов атындағы Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әлеуметтік гуманитарлық білім және тәрбие институты университеттің құрамдас бөлшегі болып табылады. Бұл бөлімнің негізгі мақсаты студенттерге мынау ізгілік тәрбиесін беру. Ең алдымен ізгілік тәрбиесін беру. Патриоттық тәрбие беру, адамгершілік тәрбиесін беру, студенттерге қосымша түрлі эстетикалық, кәсіптік тәрбие беру, оларды шешендік өнерге үйрету, аграрлық кешеннің мамандарына қосымша болатын гуманитарлық тәрбиені беру. Олжас Сүлейменовтың тұлғасы үлгісінде тәрбиелеу. Барлық жоғарғы оқу орындар студенттерге қосымша мынау патриоттық адамгершілік тәрбие берудің бір соны белсенді әдіс тәсілдерін іздейді. Институтта үнемі Олжас Сүлейменовтың шығармашылығы, Олжас Сүлейменовтың дүниетанымы, Олжас Сүлейменовтың мемлекеттік қоғамдық дипломатиялық қызметі туралы студенттерге кешенді түрлі тәрбиелік шаралар жүргізіліп келе жатыр. Олжас Сүлейменовтың ақын ретінде, қоғамдық қайраткер ретінде үлкен абыройға ие болғандығын, ал біздің студенттер соны түсініп, Олжаспен қоян-қолтық араласуы, Олжастың әрбір келген сайын оның әңгімесін естуі, Олжастың бүкіл әлемде болып жатқан түрлі әдеби процестер туралы, жаһандық қауіп-қатерлер туралы, мынау соғыс бейбітшілік мәселесі туралы айтқан әңгімелерінің барлығы біздің студенттерге өте жақын, өте түсінікті. Осының негізінде студенттердің дүниетанымы қалыптасады. Бірінші бейбітшілік сүйгіш дүниетанымы қалыптасады, патриоттық дүниетанымы қалыптасады, мәдени дүниетанымы қалыптасады, рухани танымы қалыптасады. Міне осының барлығы студенттердің мынау саяси мәдениетін қалыптасуына, жалпы мәдени деңгейін қалыптасуына үлкен ықпалын тигізеді. Сондықтан Олжас Сүлейменов атындағы институттың бүкіл ұжымы, мұнда қосылған негізгі қазақ тілі кафедрасы, орыс тілі кафедрасы, шет тілдер кафедрасы, дене шынықтыру кафедрасы және қоғамдық пәндер кафедрасы, осылардың барлығы бірігіп студенттерге кешенді адамгершілік тәрбиесін беру. Ұстаздардың тәрбиелік қызметі, мынау кураторлық қызметі барлығы белгілі дәрежеде Олжастың шығармашылығымен, Олжастың дүниетанымымен, Олжастың әлемдік дәрежедегі жаһандық қызметімен байланысты. Осыны көрген студенттер шын мәнінде мынау қазақта айтады, көрмесең де ұқсап бақ, бір жақсы көрсеңіз деп. Міне абай айтпақшы, жалпы біздің қазақ жастары, біздің аграрлық университетте оқитын міне Олжастың тұлғасы арқылы, оның қызметі арқылы өздерін тәрбиелейді. Студенттердің өздерін тәрбиелеуге біз ұстаздар қауымы көмектесеміз. Түрлі дебат клубтары, эстетикалық клубтар, тігіншілер клубтары, тағы да басқа біздің түрлі мынау үйірмелер, ән, би үйірмелері, осылардың барлығы негізінен 19 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Осы 19 бағыт бойынша жүздеген студенттер бұл үйірмелерге қатысып, өздерінің қызметтерін, өздерінің өміріне бір тамаша пайда әкелетін, болашақта өздерінің өмір сүруіне, еңбекке араласуына, қоғамдық қайраткер болуына қажетті қызметке навықтарын, дағдыларын осы жерде ала бастайды. Мысалы, мен өзім дебат клубын басқарам, біздің кафедраның бір оқытушысы екеуміз, сол дебат клубында студенттер мынау шешендік өнерге үйренеді. Қалай саяси өмірді тануға болады, қалай саяси дискуссия жүргізу керек, саяси партияларда қандай қызмет жасау керек, қоғамдық ұйымдарда қандай қызмет жасау керек, азаматтық қоғам институттарымен қалай жұмыс жасау керек, міне осындай мәселелердің барлығын шешу керек. Біздің университетте жыл сайын Олжас Сүлейменовтың шығармашылығына арналған әдеби театрланғандардың көріністер беріледі. Міне осы көріністердің барлығын қазақ мектебін бітірген қазақ балалар орыс тілінде Олжастың шығармашылығын айтып, орыс тілінде кәдімгідей спектакль көрініс көрсетеді. Осыны көрген Олжас Омарұлының өзі де, біздің барлық профессор оқытушы коллективі де студенттердің өнеріне кереметтей таң тамаша қалып риза болады. Себебі студенттер Олжастың шығармашылығын кереметтей терең түсіне алады. Соны өздерінің жүрегінен шығарып
мына көрермендерге айтып бере алады. Сонда кеше ғана мектеп бітірген студенттер бүгін бір әгі театрдың әртісі деңгейінде өзінің бір өнерін көрсетеді. Осының бәрі бір үлкен жетістік, осының бәрі үлкен бір қуанышқа деп ойлаймын. Және студенттердің жетістігі. Ертең осы студент өзінің осы алған өнерін ауылға барып сондай жастарды тәрбиелеуге пайдалана алады.